Ал Мәскеу қаласында Наурыз мейрамы 2005 жылдан бері жалпы қалалық деңгейде тойланып келеді. Биыл да 22 Наурыз күні Ресей астанасында Наурыз думаны өтеді. Ұлық мерекеге Наурызды тойлайтын 16 диаспораның өкілдерімен бірқатар мемлекеттің елшіліктері қатысады. Мәскеудегі қазақ диаспорасының әзірлігін Нұртас Сұлтанұлы көріп қайтты. Мәскеудегі ұлттар үйінде қазір Наурыз мерекесіне орай күнделікті дайындық өтіп жатыр. Бүгін бұл жерге қазақ диаспорасының белсенділері жиылды. Себебі ұлық мереке кезінде әрбір ұлт өз тілінде ән шырқауы тиіс. Соған орай қандастарымыз қазір Наурыз думан әнін айтып жаттығуда. Мәскеудегі сан алуан ұлыстың алдында қазақтың абыройы асқақ болсын деп шараға жасы да жасамысы да қатысады. Қазағым деп жүрген осы жердегі еңіреп жүрген ерлердің ісі дейміз ғой былайша айтқанда. Екіншіден біріншіден жүректің шақыруымен, сосын одан кейін патриотизм бар бұл жерде. Бұл жерде сосын өзіміздің әйтеуір жаңағы той десе қу бастамайды дейді, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан да осындай Наурыз кезінде қазақ қарап жатпау керек деп ойлаймын. Ауған қызы Гүлруда мерекеге дайындалып, ана тілінде ән шырқамақ. Мәскеудегі Наурызға биыл қалада тұратын 17 диаспора мен 6 бірдей мемлекеттің елшілігі атсалысады. Яғни әз Наурыз діні мен ділі бір, тілі мен түрі ұқсас түрлі ұлтқа ортақ мереке. Біз Мәскеу үкіметіне Наурызды тойлайық деп алғаш рет ұсыныс жасаған болатынбыз. Басты мақсат осынау мереке арқылы халықтар достығын арттыру деп айтқанбыз. Сондықтан бастама бірден қолдау тапты. Наурыз кезінде Мәскеуге тұратын көптеген ұлт пен ұлыстың басы қосылады. Бір сөзбен айтқанда, Наурыз бірліктің, ауызбіршіліктің мерекесі. Наурыз кезінде диаспора өкілдерінің концертінен бөлек әр ұлттың дастарханы жайылып, қолөнер бұйымдарының көрмесі және би сайысы өтеді. Осылайша Мәскеу жұртшылығы Наурыз мейрамын жалпы қалалық деңгейде биыл 9-шы рет тойлағалы отыр. Ұлық мереке Ресейдегі ең танымал сахналардың бірі саналатын мемлекеттік Ресей концерттік залында өтеді. Оған қазір барлық тарап қызу дайындалуда. Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеу.